Шырық тесік асфальт, бітпейтін жол құрылысы, олқылыққа тосқауыл қандай болмақ? Жыр болған Атырау Астрахань жолы қашан қолданысқа берілмек, ал жол сапасы қалай тексерледі? Толығырақ тілші бейне материалында. 2020 жылдың қорытынсымен жалпы 223 шақырымнан астам жергілікті маңызы бар жолдарды жөндеп, нәтижесінде облыстық және аудандық жолдардың жақсы және қанағаттанарлық жағдайын 57%-дан 61%-ға жеткізу жоспарланған. Жалпы жол жарамсыз деп қай уақытта табылуы шарт? Белгілі бір мерзімі бар ма? Әлде әбден тозығы жеткен соң ғана жөнделуі тиіс пе? Енді жол құрылыс ережелеріне сәйкес жолдың өзінің нормативтік пайдалану уақыты бар. Сол уақыт аралығында жолда жалпы күтіп ұстау жұмыстары жасалады, ағымдағы жөндеу жұмыстары жасалады, шұңқырды жамау жұмыстары жүргізіледі. Нормативтік уақыты келгеннен кейін ол жол күрделі жөндеуге немесе қайта жаңартуға жатқызылады. Бұл бағытта сәйкесінше зерделеу жұмыстары жүргізілетін болады жолда. Соның негізінде жобалау сметалық құжаттамасы жасақталып, тиісті жөндеу жұмыстары атқарылады жолда. Атырау қаласында қазір 11 көше қайта жаңартылуда, кеңейтіледі, қайта жаңартылады, кейбірінің жөндеу жұмыстары тіпті аяқтала келді. Мәселен, Ғабдиев көшесіндегі жұмыстар осы жылдың аяғына дейін қолданысқа беріледі, ал жыр болған Атырау Астрахан тас жолы ше. Өздеріңізге белгілі, жалпы Атырау Ақтөбе Астрахан тас жолы бұл республикалық маңызы бар жол болып табылады. Бүгінгі күнде нұрлы жол мемлекеттік бағдарламасының аясында қайта жаңарту жұмыстары жүргізіліп жатыр. Қайта жаңарту жұмыстары былтыр басталды. Негізгі жолды түгелдей пайдалануға беру бұл 2022 жылға жоспарланған. Айын айта аламыз ба? 2022 жылдың енді нақты айын айта алмаймын. 2022 жылдың ішінде бұл жол Ақтөбе Атырау Астрахань жолы толықтай пайдалануға беріледі деп жоспарланып отыр. Бүгінгі таңда ол жолда жол құрылыс жұмыстары қарқынды жүргізіліп жатыр. Жалпы жол учаскесіндегі құрылыс жұмыстары 10 учаскеге бөлінген. Бұның 6 учаскесі Атырау Астрахань трассасына қатысты, 4 учаскесі Атырау Ақтөбе учаскесіне қатысты. Бұл учаскелердің барлығында қазір жол құрылыс жұмыстары қарқынды жүргізіліп жатыр. Жол құрылыс жұмыстары өзінің нормативтік уақытына сай және жобалау сметалық құжаттамасына сәйкес орындалады және осы 22 жылдың ішінде толықтай пайдалануға беріледі деп жоспарлап отыр. Сонымен жол сапасы қалай тексеріледі? Білу үшін жол активтерінің ұлттық сапа орталығы республикалық мемлекеттік кәсіпорнының Атырау облыстық филиалына арнайы бардық. Қызық жұмыстың да артында қаншама еңбек, маңдай тер жатыр. Нақтылай түсейік, бұл жерге сынамаға арнайы материалдар әкелінеді. Әрі қарайғы процесс зертханашыларға міндеттеледі. Мінекей, менің қолымда қазір осы жерге тексеріске келіп түскен материал тұр. Енді бұл әрі қарай қалай тексеріледі, қандай жолдармен тексеріледі, өзіңіз түсіндіріп айтып жіберсеңіз. Қазір біздерге республикалық маңызы бар жолдардан керін кескіндері келіп тұр. Біз ең бірінші біздер керін кескіндері неше қабат екен қараймыз. Оның қабаты қалай өлшенеді? Қабаты ол анағы бөлігі өзінің жігі болады. Сол бойынша бөліп аламыз, сосын талшиналарын қалындығын өлшейміз. Жоғары қабат, мысалы, ұсақ түйірлі, төмен қабат, ірі түйірлі. Екі қабатын бөліп алғаннан кейін талшиналарын өлшеп аламыз. Содан кейін құрғақтай салмақтарын весіға өлшеп аламыз, таразыға салмақтарын құрғақтай өлшеп аламыз. Әр қабатын бөлек-бөлек өлшеп аламыз. Содан кейін 30 минутқа 20 градус температура суға салып қоямыз 30 минутқа. Қай жерге суға саламыз? Өзіңіз көрсетіп жүрсіз. Біздер міне контейнерлер бар. Жаңа біз өлшегенбіз. Енді қайтып суын таза су аламыз. Соның 20 градус суға температурасын келтіріп барып 30 минутқа салып қоямыз. 30 минуттан соң біздер салмағын алып су ішінде қайтып мына таразыға келіп су ішінде өлшейміз. Және сүртіп ауада тағы салмағын өлшеп аламыз. Бұлар бізге орташа тығыздығын табу үшін керек. Жалпы жол сапасы осылай анықталады. Нәтиже бойынша сын көтермейтін жолдарға қайта жөндеулер жүргізіледі. Өйткені олқылықтың орны толтырылуы шарт. Бұл ең алдымен жол көлік оқиғаларының алдын алады. Орынгүл Махмұт, Жарлығаш Алғасов, жаңалық қызметі.